Assalomu alaykum, armısızlar altalaş. Kıtay'da asa bir sumduk jağday bolıp tur. Anığında bunu men sizlerge jetkizemin ba, jetkizbeymin ba dep oylanıp kaldım. Bırak kalay bolmasın, bu Kıtay'da jäne bizdiñ ata jawımızdıñ jerinde Kazak'tın şığıs teritoriyasını jawlap alğan, osı günge deyin Kazak'ka ekspansiyalık piğıldan arılmay oturgan diktaturalık, dara bileuşlük jäne imperlik ekspansiyalık piğıldağı el bolğandıktan bul mälimetti sizlerge beruge tiistimin dep şeştim. Endişe bul meseleni sizlerge aytayık. Birincisi, Kıtay'da Pekin'de kazır bir jurttıñ bär dürlükken okuyga bolıp tur. Dürlükkende de kazır Kıtay'dın internetinde bul birinci izdeudegi söz bolıp jatır. Ol kalay deysizler goy. Mına astronomiyaga, jıldıznamaga kızıgatın Kıtay'dın jastarı Pekin'nin äwe keñistiginen tünnin bir wagında bökül aspanın jartısına juuğun alıp ketken kıp-kızıl, kızıl aspan tabiğî kubulusun tüsürüp alğan. Endi bul kubulus mına soltüstügiye, oñtüstügiyekte bolatın polyar jarkılı kubulusuna uksaydı. Jurttıñ bäri karapayım, tabiğî, jağrafyalık, geografiyalık sawatı bar jurttar biledi. Mına jer şarının eki üyegi bar, oñtüstügiyek, soltüstügiyek, sonda mına polyar jarkılı deytin bar. Sonda mına aspan degeniniz, mına adamzattıñ at koyup biletin reñinin bärine boy alıp şıgat. Kızıl, jasıl, alğızıl, külgün, kökşül, kögürüñ, kıskası ne reñ bar sonıñ bärine boy alıp aspan söytüp turadı. Endi tuğra mına Kıtay'da, Pekin'de bul tarihta bolmagan aspanın jartısını alğan bunday kıp-kızıl reñ, kan reñ. Bular Kıtaylar bunu çı guan deydi. Çı degen kızıl degen sözdiñ eski atauı. Endi bul kızıl jarık Pekin aspanı nege aldı? Jäne bu jerde bul mesele Kıtay koğamına kançalık mağızdı. Endi bizdiñ Kazakstan'da, bizdiñ Kazaktar jasağan jerde tüngi aspan kıp-kızıl bolsa Kazaktar dey salat, bir eki selfie jasayt, foto koyat. Sol bir eki jaña baksı kuşnaşpa, äwliye, sekte baspa bireuler oybay ak boladı, kök boladı. El bası tağına kayta keledi, Tokayevtiñ tokalı tuadı. Nazarbayevtiñ jañağı tau meni Bayken degen eki ulu bar eken, solar bälençili takka oturadı dep künü burun bir jerlerimen balaşıp kete beretin. Bırak Kıtay'da bul okuyga nege sonçama dürlükken bolup, bükül kalık, bükül şeteldegi 100 milyon dagan Kıtay, jäne Kıtay'dın öz işindegi äleumettik jelde bul talkı bolup, tipti Kıtay biyligi bul talkıdan şoşup, endi äleumettik jelide osu talkını jawıp, bul turalı izdeytin sözlerdi sayttarga, izdeuştörge jazılmaytın kılıp, kimdegin bul turalı kanday da bir internetke komentari jazatın bolsa, kanday da bir närseni aytatın bolsa tiyim salınıp, IP adreslerin bloktap, internetin toksatıp, Kıtay biyligi nege sonça jantalasıp tur? Ya Kıtay'da internet bar, bırak internetpen kosa Kıtay'da senzura da bar, jurttıñ bäri biledi. Bırak Kıtay'dın kompartiyası sonçama şoşitindai, endi Pekin'nin ulttık telarnasının özünde atalmış geografiya kalımdarı, astronomdar da alıp şıgıp, oy bay bul degen tabiğî kubulus, bul polyar jarkılı keyde östüp, tömen jañağı boyluk entiktegi jerlerge de tüsödü, osılay da osılay, akalay da kökalay dep tüsündürüp ketti. Endi men sizlerge osıgan bölek bir kazakı közmenen taldau jasap jetkizeyin. Birincisi, Pekin'deki bolgan kubulus şınında sirek kezdesetin kubulus. Ol endi bizdiñ kazakı tanım tüysük boyunca aytkan kezde ol Kudaydıñ bir belgisi ma, Kudaydıñ Kıtay'a bergen bir eskertuu ma, onu biz bilmeymiz. Onun hikmetin sırın jaratuşu biledi. Biz mına jaratuşu şeksiz kudret iyesi jaratıp koygan älemdi jañağı endi közün aşıp, aa koy degen mınau ma, kozu degen mınau ma, sıyır mınau ma, neğip jañağı tüye söylemeydi, nege kustar uşadı, nege kurt jıbırlaydı degen sırak endi koyup jürgen
сәби сияқтымыз. Құдай шексіз құдірет иесі жаратып қойған мына дүниеде біз сол сәби сияқты неге құс ұшады, неге балық суда жүреді деген сәби сияқты танымдағы адамбыз. Жаратушы оны әлдеқашан жаратып қойды. Біздің білетініміз соның триллионнан бірі ма, триллиардтан бірі ма біз білмейміз. Бірақ енді сол Құдайдың хикметінің біреуісі осындай бір белгілерімен жұртқа білініп жатыр. Енді Қытайда не болып жатыр? Қытайдың халқы бұл қызыл аспанның реңін, жаңа поляр жарқылының, үйектік жарқылдың бұл Қытайдың Пекинде болғанын, Пекиннің аспаны қып-қызыл, қан реңге түннің бір уағында боялғанын, қызыл аспан құбылысы қалыптасқандығын, енді Қытайда жуырда қан төгіс болады, апат болады. Тіпті Қытайдың билеуші патшасы қанға бөгіп өледі деген болжал айтып жатыр. Я, біз мұсылманбыз, біз ғайыпты болжамаймыз. Қазақ та жаңа ғайыпты болжамайды. Бақсыны Құдайға серік қосу деп біледі. Бірақ табиғаттың құбылыстарына қарап, Құдайдың жаратқан хикметін сезінетін қазақпыз. Мысалы, құс жер бауырлап ұшып кетсе, аяқ астынан мал, жаңағы жануар, қысқасы денесінде жануардың бәрі жыбырлап, мөңіріп, аңырап, маңырап, шулап кетсе, кісінеп кетсе, біздің аталарымыз не дейді? Ойбай, жер сілкінетін болды дейді. Көктемде аяқ астынан бұлақ шықпайтын жерден бұлақтар шығып, ано 40 жыл, 50 жыл солып қалған көздерден, бұлақ көздерінен бұлақ шығып, су көбейсе, жер сілкінетін таулы аймақтағы аталарымыз не дейді? Бил жер сілкінеді екен. Мына тауға жоламай, басқа алыс жаққа кетейік, жазықта қоныстан айық дейді. Суға қарап, аспанға қарап, жұлдызға қарап, айдың қораланғанына қарап, күннің қораланғанына қарап, қазақтың жұлдызшы аталары табиғатты етене меңгерген жаңағы жер суымен сондай айтысқан бұл халық не болатынын біліп, күні бұрын көктем ерте шыға ма, қыс қатты бола ма соны біледі. Қыс қатты болатын, ұзақ болатын жылы шөпті молырақ алуға, жем шөпті көп және ерте дайындалуға тырысты. Енді осындай құбылыстар. Жаңа жер сілкінетінде тіпті жердің бетіне бақа, шаян, құрт, құмырсқа бәрі өрмелеп шығып кетеді. Торғайлар шырылдап, жанталасып кетеді. Мысалы, мал, жануар маңырап, үңіріп кетеді. Осыған қарап, ойбай сақтан деп дабыл қаған. Қытайда да осы құбылыстар. Мысалы, қазір көлдегі балықтардың шоршып, көлшіктегі балықтар аспанға атқып, құстардың шаңақ шиқылдап, мына коронаның кезінде кеткен құбылысына қарап, Қытайда апат болатынын күні бұрын білген болжампаздар да болды. Енді осының бәрін қарап отырсаң, көп дүние, кәдімгідей көп дүние. Енді қазір бұны айтып отырғандар айтады, коммунистік жүйе осы биыл 2000 келе жатқан 24 немесе 26-ның арасында аяқтайды дейді. Оған өте көп деген дәлелдерді де келтіреді. Бірақ жаңағы Қытайдың мамандары, ойбай бұл деген кәдімгі поляр жарқылы, ақалайда көкалай бұндай жарқыл, кейде осындай төмен бойлық ендіктерде де болады деген сөзге халық сенбей жатыр. Сонымен бұл қазір әлеуметтік желідегі үлкен бір даулы тақырыпқа айналып, міне өздерін құдайсыз дейтін, коммунист дейтін, өздерінше ғылыми дейтін Қытайдың халқы дүрлігіп, шошып, үрейленіп отыр. Бұл жерде біздің оған нану намбамыз дейтін мәселе емес. Тағы бір секта бас шығып, тағы бір Серікжаннан мін таппай жүрген біреу шығып, ойбай мынау шірік, ойбай мынау қай жайдаға сеніп кетті деп оттап кетпес бұрын мен айтам. Мен тек бар болған оқиғаны сіздерге жеткізушімін. Яғни Қытайдың халқы, мейлі оның нанымы буддист бола ма, жаңа даоизм бола ма, жаңа коммунистер бола ма, қалай болмасын осы құбылысқа байланысты дүрлігіп отыр. Егер ел аман жұрт тұныш болғанда олар бұған пысқырып та қарамас еді. Қазір Қытайда үлкен дүрлігу, жан бағудың қиындығы, ақшаның құнсыздануы, жұмыссыздық, шетел инвесторларының кетуі, бүгін мына зауыт, ертең ана зауыттың жабылуы, Қытайдағы ең атақты, ең ірі деген жапондық, корейлік, америкалық, еуропалық инвесторлардың кетіп, зауыттарда жұмыс істейтін миллиондаған адамдар қалып, бір зауыт кеткенде соның әрбір жерде филиалдарының адамдарымен қосқанда миллиондаған адамдар жұмыссыз қалып жатыр. Ал осының бәрі Қытайда қазір үлкен қоғамдық толқын. Мысалы қараңыздар, Қытайдың анау кезінде
70-80 kvadrat metr. Жаңағы доллармен есептесең 20,000 доллар, 30,000 долларға алатын жердегі үйлері қазір 1,5 доллардан 5,000 доллар, 10,000 долларға түсіп қалған. Міне, ол үлкен қалалар, үлкен қалалар. Ал қазір тіпті кейбір қалаларда әдейіге осы үйдің жылжымайтын мүліктің құнсыздануының алдын алу үшін үйді сатсаң сатып алушы атына жазып бермейді. Содан кейін сатып алу жоқ. Әдейіге мына жылжымайтын мүліктің таудан домалаған тас сияқты құлдырауының алдын алу үшін әдейіге үйдің сатылуына тыйым салмаған. Бірақ мысалы сен біреудің үйін сатып аласың, бірақ сенің атыңа құжатын жасап бермесе аласың ба? Алмайсың. Тоқтайсың. Құжатты қиындатып қойған, жазбай қойған. Міне әңгіме қайда. Енді банк те өз ақшасын ала алмай отыр. Жұмыссыздық ол. Шетелге шығуды қиындады. Енді қазір мына жерде тағы да белгісіз өкпе қабыну ауруы тарады. Қытайда белгісіз өкпе қабыну ауруының тараған белгісі, бұның симптомдар, белгілері сұмдық, негізінен жастар, өспірімдер, балалар осыған арналған. Қызады, тамақ тыныс ала алмайды, өкпесі қысылады, бас ауырады, дене өне бойы үйді. Бұл тағы да сол жаңағы баяғыдағы өзіміз білетін Қытай вирусының жаңа түрі сияқты болып тұр. Ал ірі қалаларда, Қытайдың ірі үлкен қалаларында шетелден келген туристерді қайтадан сол баяғыдағыдай қайтадан сілекейін алып тексеру басталды. Қанша күн кіммен кезіктің, айттың, бүйттің, не істеп қойдың, қай жерге бардың, температураң бұрынғандай еді, ең жоғары қызғанда қанша қызып едің, қазір қаншаға қызып тұрсың, ақ көк анау мынау тексеру көп. Енді Қытайдың әуежайы басталды. Қазір кейбір өлкелерде, жаңағы ауру күшейген өлкелерде қайтадан сілекейді алып тексеру, қайтадан жаңағы код беру адамдарға, қайтадан телефонның арқылы өзінің тұрғындарына жаңағы штрих код беру, тұрған жүрген жеріңде аттап бассаң жаңағы тексеру қайтадан күшейді. Енді осыдан бар әбден жалыққан Қытайдың халқы жаңағындай құбылыстарға байланысты енді Қытайда бір үлкен апат, соғыс, қан төгіс, жаңа аспан қып қызыл болып тұр ғой, аспан қан рең болып тұр, болады деп болжап жатыр. Енді олардың сөзіне сенбейін десең, жаңа жазылып жатқан бірнеше мақалалардан оқысақ, тіпті білесіздер, бізде мына Таразға дейін шауып келген Қытайдың жаңағы несі бар ғой, анау династиясы, патшалығы болған Таң династиясы деген. Ол Таң патшалығы деген анығында көшпенді түркілер мына құрған, біздің шығыстағы өзіміздің сол қазақтар, солардың Қытайдың ғана қаласын жаулап алды да сол қалада құрған жаңа патшалығы. Кейін солар қайтты, олар буддизмді Қытайға алып келді, сөйтіп қытайларды буддист қып шоқындырып, табындырып, мүлгітіп жаңа тәуба шүкір, бүгін жейтін наның бар, ертең не болатынын ойлама, патшаға сен деп сол буддизмге үйтті олар соны. Енді қараңдар, сосын ары қарай өздерінің Будда дінін қабылдамаған, жаңағы исламды қабылдаған бауырларына шабуылға шықты. Қайтты, өздері жаулап алған Қытайдың қара нөпір қалың қолын бастап біздің Таразға дейін келіп соғысты. Ол тарихта Атлақ шайқасы деген атпенен қалды. Енді сол Атлақ шайқасынан тас талқан болып, аузы мұрны қан жаса болып, жаңағы бүкіл Тараз даласын Тараз даласын жаңағы калциймен қуаттандырып, фосформен қуаттандырып, тыңайтқыш болған Қытай қазақ осы Орта Азияға 1000 жыл аяқ баса алмай қалды. Бірақ 1100 жылдан кейін олар қайтадан шүршіт дейтін екінші бір көшпенді халықтың жаңағы қайтадан Қытайды жаулап алған кезінде қайтадан осы Орта Азияға басып, сол Орта Азияда қазақтың жерінің ең шұрайлы жері Іле, Алтай, Тарбағатайды басып алып қалды. Қазіргі Қазақстан қазақтың бұрынғы ата бабамыз алған жердің үштен бірі ғана. Ең шұрайлы жерлеріміз Ресейде қалды, батысымыз, солтүстігіміз, ең шұрайлы жерлеріміз шығысты Қытай жаулап қалды. Ең керемет жерлерімізді мына оңбаған Юсупов деген сұмырай 52-лі өзбекке беріп жіберді. Ташкеннің айналасы түгел қазақ еді, оңтүстік жақ түгел қазақтардың ең бір керемет шоғырлы жерінің бәрін бере салды. Біздің көп жеріміз шетте қалып қалды, сөздің шыны. Сондықтан шеттен келген қазақты қашып кетіп қайта келді демеңдер. Олар шекарадан аттаған жоқ, шекара олардан аттап кетті. Біз сол қазақтың үштен бір жерінде отырмыз. Енді сол
Kıtaylarda aydamın da, sol jana Tang dinastiyası degenden getirdi koy. Sol Tang dinastiyasının patçasının özü aspanda osunday kıp-kızıl ren bir neşe gün jaulap alganda bükül Kıtay'dan bol jampazları endi kan tögis bolat, kırgın bolat ölüdü degen eken sol patçası ölüpti. Odan geyinde Kıtay'da mine 10 şaktı dinastiyada osunday aspanda kızıl ren, kızıl kan ren baskan kezde sol patçalar suğa tunşıgıp ölgön. Ana кезде мынандай үлкен апат болган, кагырлык болган, шөл болган, коомдо дүрбөлөк болган, кырылган деп Кытайдын жаңагы болжомпаздары тарыхый деректерди акелип жазып жатır. Энди журт айтат, элдин бар биздин казак сыякты аузга жаңа жыр дастанына жазган жок кой. Кытайда арнай жулдузчу деген болду. Олар мына жулдузнама астрономияны зерттеди. Аны патчанын арнай мекемеси болду. Мысалы патчалык жүйө болот го, казынага жоопту жүйө болот, жерди өлчөйтүн салык жыятын жүйө болот, адамдардын жан санын бакылайтын жүйө болот, жаңа шпиондук мекеме акпарат болот, окуу агартууга жооптуу болот. Туура сол сыякты патчалык жүйөдө арнайы жулдуздарды күзөтүп, аспанды түнү менен карап күзөтөтүнү болгон. Ага жер силкинисте биринчи ирет бакылайтын аспапты да Кытайлардын жасап чыгатын кези содан. Энди Кытайдын бул жулдузнамасынын кээбиреуси курапыйлыкка Yani sokır senimge getik kalatın tüsü de var. Onısı da var. Bırak, kazırge deyim mınav, endi tutas Europa Amerika'nın özü, sol Kıtay'dan jana jılnamasında belen jılı bılay boldı, belen gezde Şolpan ve Merkuri bılay boldı, belen gezde esek kırgan Jupiter, Jupiter de esek kırgan deyimiz koy. Mına Şolpan'da Venera deyimiz. Venera'nı Şolpan deyimiz. Sol bılay boldı, bəytken de bitti, aytken de aytti degen jazbalarına karap, Bunlar sol jaŋa Kıtay'dın sol jazbalarına karap, mına kazirgi mına kün jüyesindeki planetalardın kozgalısı, olardın tarihta kalay kozgalgan, kazir kalay, bolaşağı tural derekterdi alganda astronomiyada mına Europa onu soŋgu jıldarda gana, osı birneşe gasır burun gana bastagan bolsa, Kıtay'dan sonu birneşe mıŋ jıl burunğu eski jazbalarına karap, sol bir erekşe күннің тұтылған, айдың тұтылған құбылыстары, жаңағы есек қырған менен шолпан жұлдызының жақындасқан, қабаттасқан тұстары сияқты нәрселерді таңғажайып ерекше астрономиялық құбылыстарды сол Қытай деректерінде қарайды. Бұл енді Еуропа Америкаға өздері әлі ес жимаған кезіндегі деректі Қытайдан алғаннан ақ Қытайдың мына жазба дерегінің Осындай құбылыстарды жазып отыруға мемлекеттік жүйеден арнай мекеме ажыратып, адам ажыратып отырғанын, әр жерде аспанды бақылайтын, таңғажайып табиғат құбылыстарын бақылайтын адамдар мемлекеттік қызметкер ретінде жұмыс істегеннен ақ білсеңіздер болады. Енді сол деректердің бәрі жария. Енді қазір әлеуметтік желіде сол қай патшаның кезінде аспанда осындай құбылыс болғанда қай патша өлді, арам қатты уәзір өлтірді, суға тұншығып өлді, соғыста өлді, ішкі бүлікте өлді. Әзір Қытайдың бөкіл жазбасы осы болып кетті. Коммунистер енді естері шығып, енді ойбайда ойбай, бұған сенбеңдер, бұның бәрі өтірік, кейбіреулер жат, жаңа шетелдегі жат пиғылдағы оңбаған жау күштердің сөзіне сенбеңдер деп, енді ұлттық арнасында осы бұл деген полияр жарқылы кейде өстіп, екі полияр екі үйекте ғана емес, жер шарының басқа жерінде де өстіп көрініп қалады, ол күннен шыққан мына атқыма магниттік толқындардың атмосферадағы жаңағы магниттік тол жаңағы заттарменен жанасқан кезде үйкеністен туады бейне жаңағы темірді жаңағы темірге ұрғанда тасты тасқа ұрғанда жарқыл шыққандай анау магниттік заттар ақкөк ақкөк ионосферамен айтқанда магниттік толқындар бүйткенде деп түсіндіріп кетті бірақ қалай болмасын Қытайдың халқы да бір өзгерістің болғанын күтіп отыр, ал коммунистер одан шошып отыр. Ал Қытайда қазір ауру дендеп, қысқасы өздері шошып, жаңағы өткенде Америкаға келгенде 900 миллиард доллар қарыз сұрағанындай, Қытай өзі мына Қазақстанға қарызды беріп-беріп, Назарбаев Тоқаевтың қалтасын толтырып, завод саламыз деп мынау Шри-Ланканы банкрот қылды қарызға беріп, Қырғызды банкрот қылды қарызға толтырып, Қырғыздың бұдан бұрынғы президенттері, қазіргі президентте ойланбай Қырғыздың жерін кепілге қойып, неше түрлі сұмдық өсімменен Қытайдан қарызды оңды солды алды. Қазақта сондай. Енді қараңдар. Мына өзбектің қазіргі мына жендеті де, сумырайда мына қарақалпақтарды қынадай қырған Мирзаевті де Қытайға жаңағы
Бәленбай жерді кепілге қойып, қарызды оңды солды алып жатыр. Енді оны өзбек 1000 жылда қайтара алмайды. Қырғызың тіпті мына Бангладешті банкрот қылған, Пакистанды дефолт қылған, қаржылық дағдарысқа орындырған, бүкіл Африканы сол қарыз беріп, қарызға тұншықтырып, Африканы жаңағы жаулап отырған Қытай енді қазір өз елден қарыз алатын жағдайға келіп отыр. Демек мына білесіздер, біз енді қайталап айтпайық, экономикалық дағдарыс, финансы дағдарыс, үйдің құлдырауы қазіргі. Елдер жаңағы өздері кредитке алып алған, екіден үштен қабаттап алып алған үйлерін өздері төлей алмай отыр. Неге? Жұмыссыздық. Бұрын кәсіпкерлер алды, табысы жүріп тұрды, саудасы жүріп тұрды, тірлігі жүріп тұрды, сервис бар, туризм анауына бәрі жүріп тұрды, интернет саласы жүріп тұрды. Енді қазір бәрі жоқ. Бәрі жоқ. Кредитке алып алған тірліктерін жасай алмай, сонымен естері шығып отыр. Ал банк кредитті қайтарасың деп отыр. Қысқасы, Қытайда экономикада Қытай экономикасы соқыр ішек сияқты түйіліп тұр. Енді ол соқыр ішек жарылады. Оған операция жасайтын коммунистердің өнері жоқ экономикада. Өздері бұлығып отыр. Ал енді Ши туралы Қытайдың ертедегі бір кітабында, Түйби туында жазып кеткен. Ол жылы да осы 2024-2026-ға мөлшермен келеді. Сонда айтқан жаңағы ақ қауырсынды құс дейді. Ақ құс деген адам билікке келгенде Қытайда жаңағы үлкен апат болады деген. Ши Джинпин дегендегі Ши, ол ескі Қытай жазуында үсті жаңағы Ши деген жазудан екеу келеді. Ол қауырсын деген мағына береді. Құстың қауырсыны дегенді білдіреді. Астында ақ деген жазу келеді. Яғни ақ. Бұл Ши Джинпин дегендегі Ши ескі Қытай жазуында Ши деген әріптен екеу келеді. Ол жаңағы Юй Маучу дегендегі Юй, яғни құстың қауырсыны, кәдімгі анау қауырсын деп дейміз ғой, соған келеді. Астында ақ, яғни ақ қауырсын. Ақ қауырсынды құс дегенің осы Ши, яғни ақ қанатты құсың осы Ши. Осындай адам билікке келгенде апат болады деген. Енді Қытай соның бәрін айтып, Қытайда сұмдық апат болады деп ойбайды салып жатыр. Ал Қытайдың коммунистері ойбай халқы мондайға сенбе деп жатыр. Ал халқы тарихта бергі болған мұндай дәл келген апаттарды, мұндай табиғат құбылыстары, жаңағы қап-қара аққу, аққу десе ақ деп ойлайсыздар ба? Қап-қара аққу Пекинде анау Маудың өлігі жатқан Тянамын алаңына қонған ғой. Бұл қара аққу деген енді болмайды, мүмкін емес деген құбылыстар қаратылады. Қара аққу деген сөз. Ал Қытайда қара аққу құбылысы болады деп Пекинге қарап, қап-қара аққу барып, адам құжынаған жердегі сол Пекинге барып қонғаннан ақ Қытайлар шулап жатыр. Енді Қытайдың өзі осындай бір сенімдер бар халық. Бірақ қалай болмасын, мен бұл жерде Қытайдың жаңағы ұлттық сенімдерін айтып отырған жоқ. Оны жақтап, не оны терістеп отырған жоқпын. Мен бір қазақпын. Бірақ бір нәрсе: экономика, саяси, геосаяси, халықаралық қатынас, қаржы, өндіріс, экспорт, импорт, бәрі ауру басқан, бәрі құлдырап, кетеу кетіп, шықпа жаным шықпа деп отырған Қытай қазір сөздің шыны керек көрдің аузында жатыр. Мен 17 жылы Қытайда экономикалық дағдарыс болады дегенде Қытайды білетін жігіттердің дені күлді. Ой, секе, экономикасы қарыштап, бүкіл дүниеге ақшасын шашып жатқан Қытайда қайдағы дағдарыс? Мен Қытайда жылжымайтын мүлік саласы қирайды дегенде жұрт күлді. Мен Қытайға санкция салынады дегенде санкция деген сөзді ешкім дүниеде айтпаған болатын. Мен соның бәрін алдын ала болып жатқан құбылыстарға қарап болжап айттым. Мен оны қарта ашып, жұлдызға қарап, құмалақ шашып, алақанын, Ши Джинпиннің алақанын көріп айтқам жоқ. Қытай мұсылмандарға, қазақтарға, ұйғыр, өзбек, қырғыз, татар, тәжікке, тибетке геноцид жасады. Христиан Қытайларға геноцид жасады. Фалунгунды қынадай қырды. Біз Шығыс Түркістандағы, Шыңжаңдағы геноцид әлемге әшкереледік. Батыс енді Қытайға санкция салады деп сендік. Санкция салынды, санкцияның арты мынау болып келе жатыр. Енді сөзімнің соңы. Қытайға шапқылап кетті соңғы кезде қазақтар. Бармаңдаршы. Қытайды Құдай ұрып жатыр. Сол Құдай ұрған Қытайға жоламаңдаршы қазағым. Бүлінгеннен бүлдіргі алма дейді қазақ. Сол бүлініп, Құдайдың қарғысына қалып, көрдің аузында жанталасып жатқан Қытайға бармаңдар. О жақтағы туыстарыңды алдырып алыңдар.
şaması var, kaşıp, kalay bolmasın, Kazakstan'a jetsin. Kazakstan diktatura, bırak kança aytkanmen, Kıtay siyaqtı jañağı emes. Kem degende öz eline, kalpına gelip, janında aman saktap kalasın. Menin aytkan sözüm osu. Biz Kıtay'da da, Orys'ta da, Orys mına soğustu ayaktap, Orys bölçüktenip, Kıtay kulasa, Kazakstan'da demokratiya ornatamız. Kazakstan'da ädildik ornatamız. Sol günge aman esen jeteyik. Aman sau bolunuzdar, kurmetpen Serikjan Bilashulu. Bölüsüp, taratsıp koyunuzdar.